Атырау-Астрахань тасжолы трассасы қашан аяқталады? Нақты. Мен жаңа ғана өз сөзімде айтып кеттім, Атырау-Астрахань трассасын біз биыл жылдың соңына дейін бітіруді жоспарлап отырмыз. Астана Алматы да солай, иә? Алматы Астана трассасы да, яғни бұл Балқаш, Құртып, Бурылбалтай, толыққанды өте үлкен тізбемен өтеді, екі үш облысты қамтып. Яғни бұл жолдарды біз жылдың аяғына дейін тапсырамыз деп отырмыз. Осы енді Астана Алматы автомобиль жолының құрылысының ұзаққа созылуына не себеп болды? Білуімше, президент былтырғы жылдың соңына дейін аяқталуы тиіс тапсырмасы бойынша. Енді ол бірінші өтілкі мәселе, өздеріңіз білесіздер, бұл барлық мәселе қаражат тапшылығына келеді. Екінші өтілкі мәселе, осы уақытқа дейін 20-шы жылдары коронавирус болды, біраз шектеулер болды, соған сәйкесінше кейбір жолдар ұзақ уақытқа созылды. Енді қазіргі таңда еліміздің ең маңызды деген автожолдар жүйесі, яғни биыл жолдың аяғына дейін бітіру халық игілігіне өткізілетін болады.